Özbekistan'da H3N2 атауымен белгілі Гонконг тұмауының штамын жұқтыру дерегі тіркелді. Вирус жылдам таралса, пандемияға соқтыру мүмкін деген қауіп бар. Сала мамандары бұл індеттің алдын алу үшін күзде тұрғындарға 2,2 миллион доза вакцина егілген дейді. Екпені негізінен медицина қызметкерлері, мұғалімдер, балабақша тәрбиешілері мен жеткіншектер алған. Соңғы аптада көрші елде тұрғындардың жедел респираторлы вирустық инфекция жұқтыру дерегі едәуір төмен деген. Есесіне шошқа тұмауы атанып кеткен H1N1 вирусын жұқтырудың жыл басынан бері төр жағдайы анықталып отыр. Мониторинг нәтижесі де зертханаларда жүргізілген талдау нәтижесіне сай әзірге тұмаудың бұл түріне шалдыққан 4 адам бар. Олармен қарым-қатынаста болғандар жедел тексеріліп, жағдайды қатаң бақылап отырмыз. Арнайы мониторинг жүргізіп, індеттің таралуына тосқауыл қою шараларын қолға алдық.